Осы қаңтар оқиғасы кезінде халыққа қалтқысыз қызмет еткендердің бірі дәрігерлер. Алматыдағы нөмірі 12-ші орталық клиникалық ауруханасындағы ақ халаттылар 6 күн бойы үй көрмей жұмыс істеген. Дәл сол күндері ауруханаға түрлі жарақатпен түскен 200-ге жуық адамға көмек көрсеткен медицина мамандары өткенді қорқынышпен еске алады. Олармен тілдесіп қайтқан тілшіміз Жандос Айтпайұлы айтып берсін. Алматыдағы нөмірі 12-ші клиникалық ауруханасында 21 жыл бойы табан аудармай жұмыс істеп келе жатқан Ерболат Әділбеков қаңтар оқиғасы ешқашан естен шықпайды деп отыр. Дәл осы ауруханада жай күндері 15-20 адамға операция жасалса, 5-ші қаңтар күні 149 адамға операция жасалған. Тәжірибелі анестезиолог мұндай жағдай аурухана тарихында бұрын-соңды болмағанын айтады. Оның барлығы өте ауыр жағдайда түсті. Өйткені оқ жарамен түсті көпшілігі, пышақ жарамен. Aşık jaralarımın, jarlıstan giyin, küygen, öte ağır jağdayda tüştü. Osındağı alüptestlerge bärine rahmet, osılay bir ujum bolıp, bir ağızdan bärlik jumıstardı koldan gelince bärine kömektesim. Осындай қиын кезеңде ауызбіршілік танытқан қызметкерлерге аурухана басшыларының айтаралықсы зор. Тек қана дәрігерлер емес, жарақат алушыларға алғашқы көмек көрсеткен медбикелердің де еңбегі ерен. Олар науқастарды сабырға шақырып, психологиялық жағынан қолдауға тырысқан. Қорқыныш үрей болды. Әрине, біз енді осы мамандықты таңдағандықтан ондай біз тастап кетіп қалсақ өте ұят деп ойлаймын біздің еліміз үшін. Сол үшін біз ешқайда кетпей, әрине қорқысақ та, мысалы бала шағалар бар адамдар да үйлерін тастап та кетті. Соған қарамастан біз ант бере отырып міндетімізді орындадық деп ойлаймын. Қаңтардың ызғарлы күндері анттарын адалдық танытқан дәрігерлерге жұрттың да айтар алғысы шексіз. Жандос Айтпайұлы, Радик Жақыпов, қорытынды жаңалықтар Алматыдан.